Қарағандыда футзалдан әуесқойлар арасында ел чемпионаты басталды. Ұйымдастырушылар бұл бәсекені қысқы олимпиада ойындарына арнаған екен. Еліміздің әр аймағынан келген 24 команда жүлделі орындармен қоса Еуропа чемпиондарының кубогына берілер жолдаманы сарапқа салады. Әуесқойлардың жарысы кәсіби деңгейде ұйымдастырылған. Ойындардың тікелей трансляциясын ғаламтордан тамашалауға болады. Қатысушы командалардың саны былтырғыдан едәуір көп, ойыншылардың деңгейі де жоғары. Тәжірибелі футболшылармен қоса өзге саланың өкілдері де бар. Мен футзалды қатты жақсы көрем, сондықтан бос уақытымды доп тебуге арнаймын. Ал негізгі жұмысым оқу орталығында математика пәнінен дәріс берем. Әуесқойлармен қатар ардагерлер арасында да ойындар өтіп, 40 жастан асқан ойыншылар бәсекесінде Костенко атындағы қарағандылық шақта жеңімпаз атанды. Олар еліміздің үздік ұжымы ретінде Еуропа чемпиондарының кубогында Қазақстан намысын қорғауға мүмкіндік алды. Ал әуесқойлар арасындағы жеңімпаздар мен жүлдегерлер 11 ақпанда анықталады.